Bugün Kazakbuzgo jobasından көретіндеріңіз. Энергетика министрі лифтіде сүйіскен қос ғашықтар жайлы пікір білдірді. Орал қаласының әуежайы ресейліктердің бақылауына өтті. Дәлірек орыс миллиардері Виктор Векселберг Мәншүк Мәметованың атындағы халықаралық әуежайдың қожайын атанды. Не дейміз? Бәрін сатыңдар, бізді де сатыңдар. Табло. Ну я вот что-то не вижу. Какие самолеты летают? Тараз қаласының соты қаңтар оқиғасында оққа ұшып мерт болған 5 адамды қаза тапқанына қарамастан кінәлі деп таныды. Өлген адам сөйлемейді деп ойларына келгенін жасап жатыр ғой бұл сүмелекті. Қандай адамсыңдар сендер? Адамдасыңдар ғой. Осы және басқа да жаңалықтарды дәл қазір саралап, сараптайтын боламыз. Кеттік онда. Ассалаумағалейкум, қасқыр мінез қазағым. Назарда Қазақ жобасы және оның авторы Жан Ахмадиев. Қалайсыздар? Депутаттық сайлауға санаулы күндер қалды. Барып дауыс бересіздер ме, әлде біздің дауыс кімге керек? Баяғыда бізсіз шешіліп қойған ғой деп үйде боласыздар ма? Төменде пікір жазып кетіңіздерші, міндетті түрде. Көрейік, қанша қазақ депутаттық сайлауға қатысып дауыс берейін деп жатқанын. Келістік пе? Сонымен қатар арнаға жазылып, подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды бас қойыңыздар, лүпіл де басыңыздар, пікір де жазыңыздар. Бұл өте маңызды, себебі сіздердің осы әрекеттеріңіз арқылы Қазақ жобасын көбірек қазақ көретін еді. Келістік пе? Рахмет жандарым менің. Жандарым демекші, бүгінгі таңда еркекті жаным дейтін дәрежеге жетіп отырмыз. Неге десеңіздер, қазіргі таңда тасатсаң қыз текеге тиеді. Жан жағымызға жалтақтап жүретін болдық қой құрсын. Голубойлар негізі билікте де бар. Осыдан біраз уақыт бұрын лифтіде жаласып сүйіскен екі еркек естеріңізде шығар. Оу май! Мәзбіреулер бұл қос қыз текені энергетика министрінің орынбасарлары Асхат Хасенов пен Жандос Нұрмағанбетовке ұқсатып жатты. Мен бұларды я олар емес деп айтпадым және айта алмаймын. Десе де қазақта сөз бар ғой. Жел соқпаса, шөптің басы қимылдамайды. Бұл жағдай жауапсыз қалып еді. Бірақ кейіннен энергетика министрінің өзі осы оқиғаға байланысты пікір білдірді. Могу сказать, что, в принципе, таких сотрудников у нас здесь нет. Абсолютно разбираешь, что это. Я не знаю, кто эти люди. То есть на видео это не ваши сотрудники? Нет, это не наши сотрудники, а то, что потом кто-то в сетях говорит, что это два вице-министра министерства. Ясно дело, что это тоже не они, конечно, но их защищаться в суде или когда задержание, это их личное право гражданства. Не как вице-министр, а именно как обычных граждан страны. То есть имеют право каждый гражданин себе защищаться от права в суде. Они говорят, подали заявление, да? Возможно, это... Министр бір сөзінде осы ақпаратты таратқан азамат іздестіріліп жатыр деді. Ол кезден бері біраз уақыт өтті. Әшейінде әдепсіздерді әп сәтте табатын біздің қырағы полицейлер өсек таратушыны не себепті осы күнге дейін таппады. Қызық екен, министрлердің махаббатын түсіну қиын. Махаббат демекші, біздің биліктің Ресейге деген махаббаты зор ғой шіркін. Орыстарға Байқоңырдан бастап бәрін бердік. Енді қалғаны әуежай еді. Дәлірек орыс миллиардері Виктор Векселберг Орал қаласындағы Мәншүк Мәметова атындағы әуежайдың иегері атанды. Браво! Ресей еліне бұл әуежай кейбір санкцияланған тауарларды жеткізу үшін керек екенін білмейсіңдер ме? Егер агрессор орыстар бұл әуежайды пайдаланатын болса, біздің елде санкцияға ұшырайды емес пе? Бұл барып тұрған жезөкшелік. Ресей елінің көңілін табамыз деп енді астына жатып көпшік боласыңдар ма? Ақыры аэропортты берген екенсіңдер. Орал қаласында бере салмадыңдар ма? Жалпы жаңа Қазақстан ескі Қазақстанның көп активін алып жатыр. Бұл сыбайлас жемқорлықтың тағы бір сұмдығы. Мемлекет мүлкін жекешелендіру деген желеуді пайдаланып, объектілерді жарамсыз жағдайға жеткізіп, енді
кез келген айдаладағы біреулерге жалға беріп отыр. Елді сатып жатыр екенсіңдер ақыры. Бұл әуежайдың атын да ауыстыра салсаңдаршы. Путин деп. Сендердің мұндай жезөкшеліктеріңе қараудың өзі жиіркенішті. Ай, бұл адам болмайды. Бұл адам болмайды ау. Эй. Күні кеше Таразда аруақтар сотталды. Олай деп тұрғаным қаңтар оқиғасында оққа ұшып мерт болған 5 адамды қаза тапқанына қарамастан кінәлі деп таныды судья Бағдат Төребекұлы. Әрине қайғыдан қан жұтқан қазағым сот үкімін әділетсіз деп танып сот залында шу шығарды. Оны мен ешқандай тоқтамайын. Ұлымды тірілтіп әкелдің сотта. Сонда рисамын мен саған. Өлген жерінде қан жоқ қой, ол қандай өлім? Сонда қай жерден әкеліп тастады осында? Өздерің атып өлтіріп тастағансың мына жерде. Дәлелдерің жоқ па шығанда, иә? Қандай адамсыңдар сендер? Адам емес, адамдарсыңдар ғой. Мен сізге айтылған сөз жоқ, келмейсіңдер. Түбіңе жетем, сот мырза, есіңде болсын сен. Ал табытыңа жабысам мен сені. Қолданған жаза мерзімінің өтелуі үкім заңды күшіне енген күннен бастап есептелсін. Тәртіпсіздікті ұйымдастырды деген айыпталған болатын, бірақ сот процесінде істі іс бойынша дәлелдемелердің барлығы зерделіп, сот кеңесі өзінде барлығы зерделіп отырып, кеңесе отырып, осы бап бойынша сіздің жасаған әрекетіңіз. Сіздің бірақ міндетіңіз түсіндіру. Неге біздің барлығымызды басқа залға шығарып жатсыз? Түсіндіре салыңыз болды. Мен сізге айтып сот отырысы залында істің жүргізілуіне ешқандай кедергі болмау керек. Қазіргі уақытта сіз сотқа кедергі жасап отырсыз процестің жүргізілуіне. Өлген адам сөйлемейді. Қандай үкім шығарсаң да өз еркің. Қалай болғанда да мерт болып сотталған қазақтардың туыстары мұны жай қалдырмаймыз деп отыр. Иә, бұл сүмелектермен күреспесе қазақты аяп тұрған олар жоқ. Әй, нақұрыс үкімет, ай, нақұрыс үкімет, ай! Бүгінгі айтарым осы, қасқыр мінез қазағым. Егер де біздің жасап жатқан жұмысымыз сіздердің көңілдеріңізден шығып жатса, арнаға жазылып, подписка жасап, қасында тұрған қоңырауды басып қойыңыздар, лүпіл де басыңыздар, пікір де жазыңыздар. Бұл өте маңызды, қазағым. Мен бәріңізді жақсы көремін. Себебі әр қазақ менің жалғызым. Назарда болған Жан Ахмадиев және Қазақ Бұлғы жобасы. Кездескенше, күн жақсы.